мемлекет басшысы солтүстік қазақстан облысының әкімі ғауес нұрмұхамбетовты қабылдады тілдесу барысында президентке Аққайындар өлкесінің әлеуметтік экономикалық дамуы туралы есеп берілді биыл өңірдің шаруалары қиындықтарға қарамастан 3,7 бүтін 7 миллион тонна астық жинады қазір аймақта 13 сүт фермасының құрылысы жүріп жатыр оның алтауы жыл соңына дейін іске қосылады аграрлық секторда сомасы 80 миллиард теңге болатын 27 жобаны іске асыру жоспарланған нәтижесінде бір мың жаңа жұмыс орны ашылмақ бұл облыс халқының құс етіне сүт өнімдеріне көкөністерге деген қажеттілігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді ал өнеркәсіп саласында құны төрт жүз алпыс тоғыз миллиард теңге болатын отыз тоғыз инвестициялық жоба жүзеге асырылып жатыр бұл алты мың жаңа жұмыс орны биыл он бес бастама іске қосылады ғауес нұрмұхамбетовтың айтуынша жаңа нысандар салу арқылы жиырма бес ауыл сумен қамтамасыз етіледі сондай ақ кешенді блок модульдер орнату арқылы жүз қырық тоғыз ауылға және топтық құбыр жобалар есебінен қырық алты ауылға тіршілік көзі беріледі сонымен қатар президентке жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында петропавл қаласында төрт оқу ұясы салынатыны жөнінде айтылды қазіргі уақытта мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мектеп құрылысы жүргізіліп жатыр ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында өңірде қырық алты медициналық мекеме іске қосылады оның сегізі жыл соңына дейін пайдалануға беріледі облыс орталығын екі емхана салынды ал уәлиханов ауданында емхана құрылысы жүргізілуде бұдан бөлек облыс әкімі өңірдегі жылыту маусымы қалыпты режимде өтіп жатқанын жеткізді кездесу соңында қасым жомарт тоқаев облысты одан әрі дамыту және халықтың өзекті мәселелерін шешу жөнінде бір қатар тапсырма берді